сол солтүстігінде төрт қабатты тұрғын үйде жойқын жарылыс болып құрылыстың подъезі опырылып құлады салдарынан үш адам көз жұмып тағы жиырма бесі жарақат алған жапа шеккендердің төртеуінің жағдайы ауыр оқыс оқиға салдарынан көрші ғимараттардың терезелері сынып жақын маңайда тұрған бірнеше көлікке нұқсан келді төтенше жағдайдың нақты себебі әзірге белгісіз алдын ала мәлімет бойынша газ баллоны жарылған